Марин және оның достары. Мұхиттағы қызықтар. Теңіздің түбі басталды күн. Біздің көңілді Марин жүрет жайнап. Достарға бара жүзіп, кеш батқанша жүрет ойнап. Ойнап. Тату бәрімен асыр жүгірген. Шытырман оқиға күтеді үнемі алда. Теңіздің түбі құпия, білуден қапы қалма. Күтеді не бар? Алға, алға не кейбасты. Су астында түрлі қызық күтер. Бар қиындықтар бізді айналып кеттер. Кеш батқанда аяқталар ойында. Ал ертесі достармен қосыламыз. Ойынға Қан мырзаның құпиясы. Бүгін бізде қонақта көпті көрген таныспан шебер. Ол ой күшімен мына суасты желдеткіштерді іске қосады. Бұған оның күші жетер ме? Бізбен бірге болыңыздар. Аспан мен жер, ғалам қуаты маған күш бітсін. Мәссіған! Тамаша! Сонымен, Корки, мен әлгі данышпанға ұқсаймын ба? Мен де сол сияқты сиқырлы су асты толқындарын жасағым келеді. Марин! Сәлем, әке! Әтелей дидардағы данышпан саған әсер еткен ғой. Мен де сол сияқты болалам бекен айтшы. Ол сияқты ма? Ерінбей еңбектенсең бәрі шебер бола алады. Ал керек болса шын ба? Әрине, жақсылап тұрсаң бәрі де мүмкін. Тамаша! Достар, кеше теледидардан шеберді көрдіңдер ме? Ол суасты желдеткіштерді іске қосқан сәт күшті болды. Сонда ол шынымен де қолын сермеп толқын бағытын тудыра ала ма? Қайдағы ғылым мұны жоққа шығарады. Олай емес, егер көп жаттықсаң шебер болуға болады деп әкем айтқан. Ол дұрыс айтады, мен шебер болдым. Рас па? Ауаны білдіретін шеберімін. Достар деймін, егер жақсылап дайындалса, мен де суасы толқындарын жасай алатыныма сенемін. Ақылды едің ғой, мұндай нәрселерге сенбесеңші. Логик дұрыс айтады, көзге көрінбейтін күшті қалай басқаруға болады. Сиқыр деген бос сөз. Жоқ, мен болсам сенемін. Қанеке орындарыңа отырыңдар. Тұрсаң, бәрде мүмкін. Мен оларға дәлелдеймін. Аспан, жер және ғалам күштері маған қуат беріңдер. Аулақ, аулақ! Мәссіған, ол әлгіден аумайды ғой. Ол шеберге ұқсайды. Сонда әлгі шебер Қан мырза ма? Аулақ, бұларың не? Бұл менің азығым. Кет! Расымен де ол шебер екен. Тәтті мейіз. Сүйегіде жоқ. Тәтті мейіз. Дәмітілері. Керемет. Сәлеметсіз бе, Қан мырза. Қайда кетті өзі? Кім ол? Қан мырза. Сіздің кім екеніңізді білемін. Марин, менің аймағымда не істеп жүрсің? Қан мырза, шебер, сіздің шәкіртіңіз болғым келеді. Шебер? Не деп тұрсың сен? Сіз теледидардан көрсеткен данышпан шеберсіз. Тек маңдайыңызда дақ және жалған шаш жабыстырып алғансыз. Дақ па? Миыз жабысып қалған шығар. Маған су асты толқындарын жасауды үйретер ме екенсіз, өтінемін. Не айтып кеттің, қане жол берші. Өтінемін, үйретіңізші. Өтінемін, Қан мырза. Не? Алып бас аяқ. Алып бас аяқ?
Қазір сиқырлы күш қуатымды көрсетем. Мен сізге бұл жайында айтып тұрғам жоқ. Міне, өзінің кім екенін айтқысы келмейді. Білемін, мен өзім ақ дайындаламын. Хия! Хия! Әлде не қозғалған сияқты? Корки, қазір саған сиқырлы қуатымды бағыттаймын, дайынсың ба? Хия! Корки, бәрі дұрыс па? Корки, саған не болды? Мен сиқырлы қуат жасаған сияқтымын. Алақай, жаттығудан пайда бар екен. Марин және оның достары. Солай ма? Саған рас па? Достар, достар, мен сиқырлы қуат жасауды үйрендім. Не сиқырлы қуат? Күшімді қазір Коркиде сынап көрдім, дегеніме жеттім. Марин қойшы ғылым мұны жоққа шығарады. Жоқ, Лоджик, менің қолынан келді. Жарайт, мейлі, онда маған сынап көршік көрейік. Саған Бальто, бұл қауіпті болуы мүмкін. Уай, мені уайымдама. Қане көрсет енді. Жарайды, келістік. Аспан, жер, ғалам қуаты. Хия! Ал керек болса. Ой. Мәссаған! Айттым ғой, көрдіңдер ме? Бұлай тұршы, Марин, қане мен көрейінші. Түк қиындығы жоқ. Алдандың. Мүлдеп күлкілемес. Марин! Мен шынымен шебер болғым келеді. Кан мырза жаттықтырғысы келмеген соң өзім дайындалып жүрмін. Не? Сендер мені мазақтайсыңдар. Енді сендер мен дос емеспін. Марин! Альто, не істегеніңді қарашы. Маған бір ой келді. Мейізді жақсы көрем. Мейізді жақсы көрем. Саған не керек? Бер қараңшы, сізге Марин келіп пе еді? Я келген сияқты. Ол сізден көмек сұрады ма? Солай ма? Я, қайдағы бір қуатты үйренем деп айтқан. Кан мұрза, Маринді шәкірт ретінде қабылдаңызшы. Не? Мен шебер емеспін ғой, оның үстіне қолым бос емес, мені тәп-тәтті мейіздер мен тоқаштарым күтіп отыр. Сіздің шебер емес екеніңізді білеміз, бірақ өтірік шебер бола салыңызшы. Марин, сіздің қуат жасай алатыныңызға. Кан мұрза, өтінем көмектесіңізші. Жақ, қолым тимейді. Ендіше, бұл жоспары. Балалар, бұларың не? Ой! Жетер енді. Кан мұрза, беріліңіз, және бізге көмектесіңіз. Бір рет қана. Қане, Кан мұрза, досыңызға көмектесіңіз керек. Мұнда қайдан жүрсіз? Кішкентай достым, шебер болуға дайынсың ба? Мен бе, мұрза? Бар білгенімді саған үйретем. Я. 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 Ой. Ой. Анашым, әке, мен бүгін шебер мырза мен. Тыныш, Марин, жаңалық көріп отырмыз. Осы аптада бұлтты киттер болмайды. Қуаттарыңды үнемдеңдер. Жайсыз хабар екен. Бұлтты киттер қайтып келетін шығар. Сон айтам. Онда тұрған не бар екен? Киттер жүзіп өткенде желдеткіштердің тез айнала бастайтынын байқамадың ба? Иә. Электро желдеткіштер қуатты тасымалдау үшін іске қосылады. Киттер көрінбей кетсе, желдеткіштер баяу қозғалады. Сонда бізде электр қуаты болмай ма? Енді бірден емес, бірақ желдеткіштер тоқтап қалса сұмдық болады.
сумдық екен. Таптым. Уайымдамаңыздар, мен желдеткішкерді айналдыра аламын. Не? Не дейді? Мен күні бойы жаттықтым ғой. Көп ұзамай қайтып келем. Марин, қайда кеттің? Не айтқанын түсіндің бе? Сүсін бермасын. Аспан, жер, ғалам күштері маған қуат беріңдер. Бәрі дұрыс болады, Марин. Ол үшін өзіңе нық сенімді болуың керек. Хия! Суасты желдеткішкері айналыңдар. Мәссаған, жүзеге асты. Бұлт киттері де қайтып келді. Сәлем, бұлт киттері. Кан мырза. Ой, кешіріңіз, шебер, шебер. Ұйықтап жатырсыз ба? Шебер, мен сіз үйреткенде сиқырлы қуатты жасадым. Рахмет сізге. Шебер. Дайындығыңызға кедергі келтірмейін. Кешіріңіз. Кешіріңіз, шебер, мен кеттім. Сәтті күн! Алақай, тезірек ертең болса екен. Ертең менің туған күнім. Корки, ертең менің туған күнім. Менің туған күнім. Ой, Корки, қойшы. Корки сыйлықтар келетін шығар, я. Бұлтырмаған көпіршікке арналған тамаша құрылғы сыйлаған. Достарым да келетін шығар. Маған маржаннан жасалған торт пен балдырдан жасалған тәтті нандар әкеледі. Туған күніңмен, Марин! Туған күніме келгендерің үшін көп рахмет! Рахмет, достар! Виви, мынауың енді тым! Анашы, мәке, қалай ұйықтадыңдар? Бәрі қайда кеткен? Анашым, әке, Руби! Бәрі қайда кеткен? О, Марин, ояндың ба? Анашым, есіңде ме бүгін менің? Қымбаттым, тезірек қызуы көтеріліп кетті. Рубиді тез арада дәрігерге апару керек. Не болды? Руби түнімен қызуы көтеріліп көзілмей шықты. Таңғасыңа сүйде өзің шебере ғой. Жарай ма, балам? Не? Е, анашым, әрине. Қане, жүр. Бірақ бүгін менің туған күнім ғой. Жарай, достары мені құттықтауды ұмытпайды ғой. Әне, өздерде келет, сәлем. Ең күшті жануар, алып басаяқтар. Жоқ, ғылыми көзқарас бойынша көк кит күштірек. Го-го, алып басаяқтардың күштекен рас қой, айтшы. Негізі, әкем айтатын, алып басаяқтардың қармауыштарының күштілігі сонша, біреу достап алса, оңайлықпен босатпайды. Гого, не айтып тұрсың? Киттің қандай күшті екенін оның денесіне қарап білуге болады ғой. Иә, Виви дұрыс айтады. Оның үстіне көк киттер судың бетіне шыға алады. Ал алып басаяқтар қанша мықты болса да оларды тоқтата алмайды. Достар, неге дауласып жатырсыңдар? Қойыңдар болды. Сен не алып басаяқтардың қандай ұзын қармауыштар бар екенін білмейсің бе? Ол деген қармауышын аспанға дейін созып кез келген китті теңіз түбіне тартып ала алады. Альто дұрыс айтады. Кейбір алып басаяқтар киттен де үлкен болып өседі. Го-го, Альто, болды, ұрыспаңдар. Сендер өзіңді білмейді екенсіңдер ғой. Ең үлкен басаяқтың өзі бәрібір киттен кіші болады. Иә, дәл солай. Алып дейді ғой. Ол бар болғаны басаяқ қой. Лоджик, Виви, ұрыспаңдаршы. Марин, ал сен қалай ойлайсың? Не туралы? Қайсы күштірек, алып басаяқ бәлде көк кит пе? Ең күштісі алып басаяқ қой, иә? Әрине, сен де солай ойлайсың ба? Нағыз дос екенсің, Марин. Марин, сен не оны жақтасып маған қарсы шығасың ба? Не ғой, Виви, негізі көк киттерде күшті ғой. Не? Олар бәрінен де күшті. Марин, менімен келісетініңді білгенмін. Я, Марин, шындықтың аты шындық. Марин, бізді қалайша сатып кеттің? Не? Менің досыма даусыңды көтеруші болма.
Bırak Vivi, sen de Marin'e ayğayladın koy. Ayğaylağan şokpın, men tek öz oyumda aittim. Dostlar, dostlar, sel tura turuñdarşı. Meyli, endi sendermen oynamay. Go-go, jör, men ana jaqqa barıp oynaymız. Jör, ayt. Biz de başka yerge barıp oynaymız. Ya, logik? Ya, mına ekeumen äñgimelesken beker. Bizdi nege aŋdıp jürsiñdär? Aŋdıp jürgen eşkim joq. Qalağa baratın jalğız jolu osı gana qoy. Mümkün kerisinşe sender aŋdıp kele jatqan bolarsıñdär. Vivi, qaydağın aytpaşı. Sen yalar emespin, dostlarım menin tuğan günümde umutıp ketipti. Ursus atın kündü tapkan eken. Selam Marin, qayda barasın? Siz Gogo'nun əkesisiz be, selametsiz be, üge bara jatkan mın? Ama sağan jolum bolu, men osında küte tura, men qazır. Kütürk boyğan Marin şimeşi. Eş nersi etpeyd, ne? Мә, саған торт! Я, торт. Әдемі, я? Мә, керемет екен. Бүгін торт болмайтын шығар деп ойлап едім. Жақсы болды ғой. Сен осы тортты Жолайкан мырзаның үйіне апарып бере аласың ба? Өзім апарар едім, бірақ жұмысым бастан асады, үлгере алмай жатырмын. Не, Кан мырзаға апарамын ба? Я, өткен аптада Кан мырзаның туған күні болған, мен ол туралы мүлдем ұмытып кетіппін. Демек, бұл Кан мырзаға арналған екен ғой. Рахмет, Марин, сөзімді жерге тастамайтыныңды білгем. Иә. Та-та-та-та-та! Марин және оның достары! Мына торт менің туған күніме арналған екен десем, енді Кан мырзаға қызығып тұрмын. Торт өте дәмді шығар, бірақ менің туған күнім екені рас қой. Мүмкін оны жеп алсам бекен? Жо-жоқ. Гогоның әкесі мұны маған сеніп тапсырды. Ал мен уәдемді орындауым керек. Кан мырза! Сәлеметсіз бе, Кан мырза? Эй, Кан мырза, үйдесіз бе? Марин келіп тұғай. Сырғанағыма ойнауға келген шығар. Бара жатырмын. Аспан айналып кетті ғой. Кан мырза, амансыз ба? Марин, не үшін келдің? Өткен аптада сіздің туған күніңіз болыпты ғой. Гугоның әкесі сізге сәлемдеме беріп жіберген еді. Рас па, бұл торт қой. О, балдырдан жасалған торт бұл менің сүйікті тортым ғой. Менің тортам, менің тортам. Дәмді тортам, дәмді тортам. Менде ғана мереке жоқ. Жарайды, онан да үйге барайын. Не кетесің бе, бәлкім торттан ауыз тиерсің, а? Жоқ, рахмет, үйге барайын. Тортыңыз дәмді болсын. Рахмет, Марин. Торт. Торт. Дәл менің туған күнімде осылай болғаны қалай? Бұл дұрыс емес қой. Мәссаған, тұтас қанат, керемет. Тұтас қанат мырза, сіз менің қандай сезімде екенімді түсінесіз ғой, я? Бұл не? Фу, иісін ай! Бұл менің өмірімдегі ең көңілсіз туған күн болды. Марин, неге көңілсізсің? Бір нәрсе болды ма? Бетіңде бір нәрсе тұр ғой, бері келші. Рахмет. Марин, не болды? Маған бәрін айтып берсең болады. Бүгін мен үшін ең нашар, ең көңілсіз күн болды. Негізі бүгін менің қуанатын күнім болуы керек еді. Бірақ әзірге бәрі керісінше болып жатыр. Марин, өмірде жақсы күндер де, жаман күндер де болады.
Жаман күндер болмаса, жақсы күндерде қуана алмаушы едік. Я, сіздікі дұрыс шығар. Марин, өзің ойлашы. Бүгінгі күнің жаман болса, көрде тұр. Ертеңгі күнің қуанышқа толы болмақ. Я, ханым, солай екен ғой. Рахмет сізге. Жүзіңе күлкі үйірілгеніне қуаныштымын, Марин. Бәлкім бұрылыста сені сәттілік күтіп тұрған шығар. Шынымен солай олайсыз ба? Әрине. Әй, мен үйдемін. Анашым, әке, Руби, үйде кім бар? Туған күнің мен, Марин! Не? Мен бәрін ұмытып кеткен шығар десем? Ұлым дүниеге келген күнді қалай ұмытайын? Таңертең Руби ауырып қарбалас болып кетті ғой, ренжімеші. Жарай ма, балам? Ал мен логикпен дауласам деп сенің туған күнің десімнен шығарып алыппын. Кешірші, Марин. Айтпақшы, логик демекші, екеуміз қайтадан татуластық. Сені ренжіткеніміз үшін кешір. О, байғыс Марин, бүгін сен үшін ең жаман күн болған шығар. Кешірші, менің де есімнен тар шығып кетіпті. Сендерге көп рахмет, жақсы болып қалдым ғой. Мұнда кел, Марина, сыйлықтарды ашу керек. Алақай! Ой! Керемет! Мен осыны қалаған едім ғой. Сіздерге көп-көп рахмет! Туған күнің мен, Марин! Керемет! Достыққа қауіп төнді. Сендерге берілетін бүгінгі тапсырма сирек кездесетін аңдардың суретін салу. Мен болдым, бірінші аяқтадым. Бітті ме о? Қане көрейік. Мынау не? Көк кит, олар жоғары қарай жүзетіндіктен кішкентай болады. Қайтадан сал. Жарайды. Марин, мынау не? Бұлма, бұл осында алғаш келген күні көрген балық. Рас па? Немене, мұндай балық болу үшімеді? Болғанда қандай, мен оны көрдім. Соғы өтірікті. Өтірік емес, ол тура осындай болған. Ей, мен мұнда сен енді ұзақ тұрғамын, бірақ мұндай балықты көрсем көзім шықсын. Ал мен көрдім. Доғарыңдар. Сенің кесіріңнен үй жұмысын көп берді. Жоқ, сен ана қайдағы жоқ балықтың суретін салғаның үшін. Ол қайдағы жоқ емес, ал сенің көк китің барып тұрған ақымақтық болды, осымен бітті. Есесіне олар бар, сенің балығың жоқ. Ал мен бар дедім. Өтірік айтпа. Болды, балалар, дауласпаңдар. Онанда алаңқайға барып ойнасақ қайтеді? Дұрыс, мұның жақсы ой екен. Е, суретті айта бермеңдерш, оны қойып онанда ойнайық. Достым, мен сырғанаққа барамын. Жүйрік болсаң қойып жер. Мен бірінші жеттім, сондықтан әткеншекке сен бар. Сен өзіңе айтып тұрсың, мен мұнда бірінші жүзіп келдім. Мен басталғандақ бірінші келген. Ал мен жылдам жүзіп келдім. Бірінші бастаған, бірінші жетеді. Өздеріңді көрдіңдер ғой. Менің альтодан жүйрік екенімді бәрі білет. Бұл жерге бірінші жеткен менмін. Онанда үңгірге барып демалып, шыжық қорып жемейміз бе? Ой, аяқ астынан қарным ашып кетті ғой. Қап, менің басым ауырып жатыр. Дәмдісің, ай! Маринге маған тағы біреу бере салсын деп айтшы. Одан өзің неге сұрамайсың? Мен енді онымен сөйлеспейм. Альтоға да менің енді онымен сөйлеспейтінімді айта салшы. Маринді сенімен сөйлеспейді. Ей, менің сөздерімді қайталай берме. Мен сені тыңдап тұрған жоқпын. Немене кішкентай бала болып кеттіңдер ме? Марин, шынымен ашулы ғой.
Енді не істейміз? Осының бәріне себепші болған суретші. Сендер оны көрдіңдер ме? Жоқ, мен көрмедім. А, міне ол менде. Не? Вивидің мына қылығы мені шошытты. Енді махаббат деген өзі бір жақсы нәрсе ғой. Сендер өзіңе айтып тұрсыңдар. Мен мұны босқа тастай салмасын деп ала салғанмын. Мәссаған, мұнасы несі? Иә, мына сурет сұмдық екен. Бірақ айт, оныкіне қарағанда жақсы ғой. Мына құбыжықтың бар екенін дәлелдеуіміз керек, сонда олар татуласады. Дәлелдеу? Сонда бұл құбыжық шынымен бар ма? Мен шынымен қорқа бастадым. Енді жоқ болса, қолдан жасау керек. Марин және оның достары! Саған логик, керемет жасапсың, туп-тура суреттегідей. Бірақ енді мұны не істейміз? Вива екеуміз осы костюмді киіп алып, Альто мен Маринді қорқытамыз. Содан соң? Содан соң олар қайтадан дос болады. Не үшін? Олар Альто мұндай балық болмайды деген соң ұрысып қалды емес пе? Онда Марин дұрыс айтқан болып шығады ғой. Тамаша жоспар екен логик. Ал мен не істеймін? Сенің тапсырмаң Мари мен Альтоны осында ерт келу. Содан кейін қатты таңғаласың да, мәс саған осындай балық шынымен бар екен дейсің. Аға, бұлай, мәс саған ондай балық шынымен бар екен. Ой, мұна костюм неге сонша тар? Тар түгі жоқ, сен өзің толықсың. Алақай, шеңдім. Дұрыс емес. Марин, Альто. Бізді мұнда не үшін шақырдың? Қалғандары қайда? Білмем. Әлі келмепті ғой. Бұл менің жағым. Маринке мұнда оны ешкім жақтырмайтын айт. Альто қайтшы, мен мұна сызықтан өлсем де аттамаймын. Не? Мәссаған! Мәссаған, тура Маринның суретіндегідей. Демек, ондай балық бар екен ғой. Айттым ғой, Альто, мұндай балық бар. Өтірік! Қолымыздан келді. Алақай! Лотшы кетірмеші! Жылдам кеттік. Кетірмеші дедім ғой саған! Ал сен шыңды тарт! Костюм тар ғой! Мәс саған, керемет! Мұна өзі трансформер декен ғой! Марин! Осында екенсің ғой. Не айтып тұрсың? Мұны өзімде білген жоқпан. Баланың ойына мен кеттім. Мен шыны менде білген жоқпан. Сендер өздерің не ойладыңдар? Бәрін бүлдірдік ау. Достар, болды қойыңдар. Олар бәрін біліп қойды. Олар енді бұрынғыдан бетер ұрсысып қалды. Мына жердің тетігі қайда өзі? Виви, дем алма. Тек жолмен жүре бер. Әй, Гого, бұл кім? Бәлкім нағыз құбыжық шығар. Гого, Виви, қашыңдар. Марин, бұл жол не ойлағаның? Альто, қаш! Не? Маринның балығы шынымен де бар екен. Мен білдім, Маринның өтірік айтпайтынын білгем. Қорқынышты сынай. Мұнда!
уайымдамаңдар, мен оны құтқарам. Я! Марин! Олар татуласқан сияқты. Ол қазір маңызды емес. А? Не? Мәссіған! Альто! Жүземіз! Білесің бе, олар мұны екеумізді татуластыру үшін істепті. Біздің достарымыз қандай керемет, е? Ой, мен кешірші. Мен шынымен де сені өтірік айтып тұр деп ойладым. Еш нәрсе етпейді. Ашуланып кеткенің үшін сен де кешірші. Өмірімді құтқарып қалғаның үшін рахмет. Оқасы жоқ. Біз сол үшін дос емеспіз бе? Сонымен қайтадан доспыз ба? Әрине. Не деген әсерлі көрініс? Я, біз енді қайтадан доспыз. Бәрі менің өнер табысымның арқасында. Копияны шешу. Кеңіз пиццасы, сәлеметсіздер ме? Бір ая-ая пиццасына тапсырыс қабылданды. Жарты сағатта жеткізіп береміз. Дайындал, соққы! Марин, ренжімесең Рубиді қарай тұрасың ба? Жарайт! Жүре ғой, Руби! Ойнаймыз! Жаңа құпия сөзді енгізіңіз. Руби, бер, мен басыммен қағып алам. Я, тек бегірек лақтыр. Және соққы. Жаңа құпия сөз орнатылды. Соқта, соқта, соқта. Марин, менің телефонымды көрмедің бе? Жұмысқа хабарласуым керек еді. Қазір хабарласайын. Жаңа құпия сөзді енгізіңіз. Не, жаңа құпия сөз? Жаңа құпия сөз? Көрейік. Біреу байқамай ауыстырып тастаған сияқты. Әке, енді жұмысыңызда қиындық бола ма? Жоқ, шұғыл шаруа болса өздері хабарласады. Кешіріңіз, шәке. Еш нәрсе етпейді, Марин, уайымдама. Жарайды. Бәрі жақсы болады, онан да бар бойнай ғой. Құпия сөз қате терілді. Құпия сөз қате терілді. Құпия сөз қате терілді. Құпия сөз қате терілді. Ой, телефонда маңызды нөмірлерім бар еді. Бәлкім бір жерге жазып қойған шығармын.
Таптым! Купия сөз қате терілді. Мәселе осында болыптыр. Мұны оңай түзетуге болады. Мен ықтималдығын есептеуім керек. 5 сағаттай уақыт берсеңдер шешімін табар едім. Құпия сөздің мәселесін қалай шешу керектігін мен білем. Рас па? Дадам! Мынау менің көріп келгілім. Ол кез келген сұраққа жауап береді. Не, сонда ол құпия сөзді қалай айтады? Қазір оны көресің. Менің гүлім 100% шындықты айтады. Марин мен ұнатады. Ұнатпай? Не? Ей, мұның құпия сөзге қандай қатысы бар? Тыныш. Ұнатады. Ұнатпай? Ұнатпайды. Марин, сен жамансың. Бәрі осы мен бітті. Виви мен құпия сөзді іздеп жатырмыз деп ойласам. Маған енді бәрі бір. Балалар, бәлкім мен көмекте салармына. Яго-го, қандай ойың бар? Менің ойымша, құпия сөз болуы мүмкін, барлық сандарды тізіп шығуымыз керек. Сонда қалай? Енді білесің ғой, әкеннің туған күні, немесе анаңның туған күні. Я, Марин, оны немі құпия сөзге пайдаланады. Жарайсың, Го-го, бұл керемет ой болды. Қане, Марин, байқап көр. Жарайды. Әкемнің туған күні қашан еді? Анамды көше. Марин, не болды? Бәрі дұрыс па? Е, бәрі дұрыс. Тек мен атанамның туған күндерін есіме түсіре алмай тұрмын. Не, оны қалай ұмытуға болады? Бәрі мүмкін ғой. Бәлкім басыңды ұрып алып ұмытып қалған боларсың. Обал болды ау. Достар, назар аударыңдар. Мен ғылыми шешім таптым. Құпия сөз 4 саннан тұрады. Олардың әрқайсысы 0 мен 9-дың арасындағы кез келген сан болуы мүмкін. Егер сандардың барлық мүмкін болатын қатарларын есептесек, онда шығады. Міне. Демек, тақтадағы сан қатарының бірі құпия сөз ғой. Тамаша, қане дұрысын тапқанша соның бәрін байқап көрейік. Қатып кетті. Марин және оның достары. Құпия сөз қате терілді. Тағы да табалмадыңыз. Құпия сөз қате. Тағы да қате. Тағы да қате. Альто, сенің кезегің. Қаншама тетікті бастым. Тіпті саусақтарым ауырып кетті. Виви, қане сен көрші. Не? Мен қазір ғана тердім ғой. Сенің кезегің. Балалар, мен бұдан оңай жолын білетін сияқтымын. Оның жүзек асарына сенімдімін. Рас па? Және? Соққы! Құпия сөз қате терілді. Қорқасымай! Айты бұның ақылға сыймайтын ой болды. Байғыз Маринның шекесі сіп кетті. Марин құпия сөзді баспен ауыстырдым деген, егер осылай баспен ұра берсе құпия сөзді тауып қалар. Бұл ақылға сыймайды. Шынымды айтсам, Альтоның сөзінің жаны бар. Не үшін екен? Білесіңдер ме, меніңше ең ойға қонымды шешім осы. Менің де айтпағым сол ғой. Жарайды, бірақ баспен бір түрлі. Жарайды, көрейік. Осы дұрыс. Дайындал, соққы! Болды, бұдан әрі бұған қарап тұра алмаймын. Болды, Маринді қинамайық. Маған несін ашуланасыңдар, мен де лақтырудан шаршадым.
Маған еш нәрсе болған жоқ балалар. Ал әкеме телефон керек. Қане лақтыра беріңдер. Қазір сенің басыңа допты қатты лақтырам. Ал сен үйде қалай ұрдың? Туп-тура солай ұруға тырысықтың ба? Түсіндім. Жылдам. Дайындал. Қыпиясыз. О, сулап барады ғой негі. Және соққы. Құпия сөз дұрыс, ашылды. Құттықтаймын. Алақай, қолымыздан келді. Мүмкін емес. Біз шынымен де телефонды бұғаттап аштық. Иә, бірақ телефон... Сонымен құпия сөзді таптың ба? Марин, я, құпия сөзді енгіздік, бірақ түсінемісің? Я, құпия сөзді шештік. Болды, мен кеттім, сау болыңдар. Сау бол, Марин. Сау бол. Сау болыңдар, сіздерге рахмет. Не? Әке, сәлем, мен құпия сөзді таптым. Неге жабысып қалған? Не? Телефон ашылды? О, мұны қалай істеген? Рахмет, Марин. Өз ақыл деген. Айтпақшы жұмысқа қоңырау шалу керек еді ғой. Тапсырысыңыз келді. Ай-ай-ай пиццасы. Он екінші бөлімнің соңы. 2017 жыл. Теңіздің түбі басталды күн. Біздің көңілді